Сәлеметсіздер ме балалар, сіздеріміз аңғар ағай. Бүгінгі видеода 382-390 есептердің шығару жолдарын көрсететін боламын. Өз өздеріңізді тексеру мақсатында көруге болатын видео немесе сабаққа қатыса алмай қалсаңыздар. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар және каналға жазылып, достарыңызға осы видеомен бөлісіңіздер. Мен барлық есептің шығару жолдарын көрсетпеймін әрине. Мен шығарған мысалдарға қарап, сіздер өздеріңіз қалғандарын орындайтын боласыздар. Бастайық. Тақырыбымыз бөлшектерде ең кіші ортақ бөлме келтіру болып табылады. Нөмірі 382-ші есепке қараңыздар. Егер осы тақырыптың видеосын көрмеген болсаңыздар, видеоның описаниясында бөлшектерде ең кіші ортақ бөлімге келтіру тақырыбының видеосы описаниясында тұр, соны көріп алыңыздар егер де. Тақырыпты түсіндірдім сол жерде. Енді қазір 382-ні түсіндірем. Қараңыздар, 25-тен 24 және 5-тен 3. Осылардың бөлімдерін бірдей қылуымыз керек. Мен бірінші екеуінің бөлімінде неқта 25 тұр, сол жағында, оң жағында бөлшекте 5 тұр. Енді 25 5-ке бөлінгендіктен 5-ті 25-ке айналдыруым керек. Екеуі бірдей болу үшін. Ал 5-ті 25-ке айналдыру үшін 5-ке көбейтеміз. 5-тен 3 бөлшегінің алымында бөлімінде де 5-ке көбейтеміз. Сонда 25-тен 15 шығады. Мінекей осылай 25-тен 24, 25-тен 15 деген бір бөлімдері бірдей болды бөлшек сандары. Екіншісіне қараңыздар, 36-дан 11 және де 12-ден 7. 12 36-ға айналдыра алам 3-ке көбейту арқылы. Сондықтан 12-ден 7-нің алымында бөлімінде 3-ке көбейтеміз. Сонда шығады 36-дан 21. Келесі үшіншісі 4-тен 3 және де 40-тан 19. 4-ті 40-қа айналдыра аламын, өйткені 44-ке бөлінеді. 4-ті 10-ға көбейтсем 40 болады. Мен бірақ тек 4-ті ғана емес, алымында бөлімін де көбейтуіміз керек балдар. Бөлшектің қасиеті естеріңізде ғой. 4-ті де, 3-ті де 10-ға көбейтсек 40-тан 39 шығады. Және осылай бөлімдерін бірдей қылып аламыз. Нөмірі 383-ші есеп. 8-ден 7 және 3-тен 2. Бұл 8-ден 7, 3-тен 2 екеуі бір-біріне өзара жай сандар. 8 бен 3 екеуінің бөлімдері 8 бен 3 бір-біріне өзара жай сандар балалар. Сондықтан 8 екеуінде бір-біріне көбейтесіздер 24 болу керек та. 8-ді 3-ке, 3-ті 8-ге көбейтуіміз керек. Мына 8-ден 7 бөлшегінің алымында бөлімінде 3-ке көбейтесіздер. 3-тен 2-нің алымында бөлімінде 8-ге көбейтесіздер. Сонда пайда болады 24-тен 11 және де 24-тен 16. Екіншісі 7-тен 6, 5-тен 4 бөлімдеріне қараймыз. Неяқта 7, ал мына жерде 5. Сондықтан 5-ке 7-ні көбейтсе 35, біздің ортақ бөліміміз 35 болу керек. Сондықтан 7-тен 6-ның алымында бөлімінде 5-ке көбейтесіздер. 5-тен 4-тің алымында бөлімінде 7-ге көбейтесіздер. Сонда 35-тен 30 және де 35-тен 28 деген бөлшек сандар шығады. Олардың бөлімдері көріп тұрғандарыңыздай бірдей. Үшіншісін көрсетейін. 5-тен 3 және де 9-дан 4. 5 пен 9 өзара жай сандар. Сондықтан 45 болады біздің жағдайымызда ортақ бөлімі. Сондықтан 5-тен 3-тің алымында бөлімде 9-а көбейтесіздер. 9-дан 4-тің алымында бөлімде 5-ке көбейтесіздер. Сонда 45-тен 27 сол жағында, ал оң жағында 45-тен 20. Көріп тұрғандарыңыздай бұл жерде де бөлімдерін бірдей қылып алдық. 384-ші тапсырма. 4-тен 3 және де 6-дан 1 бөлшек сандар берілген. Бұл жерде бөлімдеріне қараймыз, бірдей қылуымыз керек қой, өйткені олар 4 пен 6. 4 пен 6 өзара жай сандар емес, яғни 6-ға 4-ті көбейтіп ортақ бөлімі 24 дей алмаймыз. 12 болады 4 пен 6-ның ортақ бөлімі, өйткені ең кіші ортақ есеп 4 пен 6-ның 12. 12 6-ға да бөлінеді, 12 4-ке де бөлінеді. Келсесіздер ғой. Сонымен 4-ті 12-ке айналдыру үшін 3-ке көбейтесіздер, 3-ке 4 алымында бөлімде 3-ке көбейтіп жібересіздер, 12-ден 9 шығады. Ал 6-ны 12-ке айналдыру үшін 2-ге көбейтесіздер, сондықтан алымында бөлімді 2-ге көбейтсеңіздер 12-ден 2 шығады. Мінекей 12-ден 9, 12-ден 2 деген осындай бөлімдері бірдей бөлшек қылдық. Екіншісіне қарайық. 6-тан 5, 8-ден 7. 6 мен 8-дің ортақ бөлімі 24-тің өзі болады. 24. Иә? 6-ны 24-ке айналдыру үшін 4-ке көбейтеміз. Алымында бөлімінде 6-тан 5-тің, сонда 24-тен 20 болады. 8-ден 7-нің алымында бөлімінде 3-ке көбейтеміз, сонда 24-тен 21 болады. 24-тен 20, 24-тен 21 деген осындай бөлімдері бірдей бөлшек сандар шықты. Үшіншісіне қарай, 10-да 9 және де 4-тен 1. 10 мен 4-тің ортақ бөлімі 20, өйткені 20 10-ға да бөлінеді, 4-ке де бөлінеді. Сондықтан 10-ды 20-ға айналдыру үшін 2-ке көбейтеміз. 9-ға да 2-ні көбейтеміз, 20-дан 18 шығады. 4-тен 1-ді 4-ті 5-ке, 20-ға айналдыру үшін 5-ке көбейтесіздер. 1-ге де 5-ті көбейтесіздер, сонда 20-дан 5. Міне, сонда 20-дан 18, 20-дан 5 деген осындай бөлімдері бірдей бөлшек сандар шықты. Ортақ бөлімге келтірдік деп айтасыздар. Келесі 385-ші тапсырма. 300-ден 119 және де 60-тан 23. Біз енді ойланамыз, 60 300-ге айналдыра аламыз ба? 360-ға бөліне ме? Әлбетте бөлінеді. 60-ты 5-ке көбейтсе 300 болады. Сондықтан 60-тан 23 бөлшек санының алымын да бөлімінде 5-ке көбейтіп жібереміз. Сол кезде 60-ты 5-ке көбейтсе 300, 23-ті 5-ке көбейтсе 115 болады. Міне сонда 300-ден 119, 300-ден 115 деген бөлімдері тең жай бөлшектерге айналдырдық. Ортақ бөлімге келтірдік деп айтасыздар. Екіншісі 25-тен 13, сосын 16-дан 25. 16 мен 25-тің несі ең
кіші ортаға еселігі бұлар өзіра жайсан болғанда 400-дің өзі болады, яғни 25-ті 16-ға көбейтесіздер. 400. Ең кіші ортаға еселін тауып көрсеңіздер болады, 400 шығады. Сонымен 400 болу үшін 25-ті 16-ға көбейту керекпіз, ал 16-ны 25-ке көбейту керекпіз. Сондықтан 25-тен 23-тің алымында бөлімінде 16-ға көбейтсек 400-ден 48 болады, 16-дан 5-тің алымында бөлімінде 25-ке көбейтсек 400-ден 125 болады. Сонда осылай бөлімдер бірдей сандар айналдырық. Сонымен үшіншісі 40-тан 39, 30-дан 17. 40 пен 30 сандарының ең кіші ортақ еселігі 120. 120 40-қа да бөлінеді, 120 30-ға да бөлінеді. Сол 120 40-қа бөлінсе 3 шығады. 3-ті алымына да бөліміне көбейтіп жібересіздер. 120-дан 107 шығады. 120-ны 30-ге бөлсек 4 болады. Сондықтан 30-дан 17 бөлшек санының алымында бөлімде 4-ке көбейтіп жібересіздер. Сонда 120-дан 68. 120-дан 107, 120-дан 68 деген бөлшек сандардың ортақ бөліміне келтірдік. Бөлімдері өйткені бірдей. 386 есепке қарасаңыздар, 4 бөлшек сан берілген екен. 3-тен 2, 3-тен 1, 9-дан 1 және 9-дан 2. Бөлімдеріне қарайсыздар, 3, 3, 9, 9. Бұл сандардың ортақ бөлімі 9-дың өзі болады, өйткені 9 9-ға да бөлінеді, 9 3-ке де бөлінеді. Сондықтан 9-ға айналдыру үшін немесе былай істейсіздер, 9-ды 3-ке бөлсе 3 шығады, сондықтан 3-тен 2-нің алымында бөлімде 3-ке көбейтесіздер. 3-тен 1-дің де алымында бөлімде 3-ке көбейтесіздер, 9-дан 1 мен 9-дан 2-ге тиіспейміз. Сонда 9-дан 6, 9-дан 3, 9-дан 1, 9-дан 2 бөлшек сандар шығады, бәрінің бөлімдерінің бірдей болды. Екіншісі 4-тен 3, 4-тен 1, 8-ден 3, 8-ден 5. Байқап тұрғандарыңызда 8-дің өзі ортақ бөлім болады. Потому что 8 8-ге де бөлінеді өзіне, яғни 8 4-ке де бөлінеді. Сондықтан 4-тен 3-тің алымында бөлімді 2-ге көбейтесіздер, чтобы 8 болу үшін бөлімі, 4-тен 1-дің де алымында бөлімді 2-ге көбейтесіздер, чтобы бөлімі 8 болу үшін. 8-ден 6, 8-ден 2, 8-ден 3, 8-ден 5 бөлшек сандары шығады. Келесі 387-ші тапсырма. Бұл жерде тағы да 3 бөлшек сан берілген. 4-тен 3, 8-ден 5, 32-ден 17. Енді біз ойланамыз. 32 8-ге бөлінеді, 32 4-ке де бөлінеді. Сонда 32 ортақ бөлімі өзі болады. Сосын 32-ні 4-ке бөлсе 8 шықпайды ма? Сол алымында бөлімді 8-ге көбейтіп жібересіздер. 32-ні 8-ге бөлсе 4 шығады. Алымында бөлімді 4-ке көбейтіп жібересіздер. 32-де 17-нің өзі тұра береді. Сосын 4-ке 8-ді көбейтсе 32, 3-ке 8-ді көбейтсе 24. 8 жер 4-ті 32, 5-ке 4-ті көбейтсе 20, ал мына бөлшек тұра береді. Сонда 32-ден 24, 32-ден 20, 32-ден 17 бөлшек сандар шықты, бәрінің бөлімдері бірдей. Екіншісіне назар аударайық. 6-тан 5, 9-дан 7, 36-дан 15. 36-ның өзі 6-ға бөлінеді, 36 9-ға бөлінеді, сондықтан 36-ның өзі ортақ бөлім болады. 36-ны 6-ға бөлсек, 36-ны 6-ға бөлсек 6 қой. Сондан 6-тан 5-тің алымында бөлімде 6-ға көбейтіп жібересіздер. 36-тан 30 шығады. 36-ны 9-ға бөлсе 4 қой. 9-дан 7-нің алымында бөлімде 4-ке көбейтіп жібересіздер. 36-тан 28 шығады. 36-тан 15 тұра береді. Міне осылайша бөлімдерін бірдей қылып алдық. Бұл дегеніміз ортақ бөлімге келтірдік дегенді білдіреді. Нөмірі 388-ші есеп. Бұл жерде алдыңғы есептерден айырмашылығы 11-ден 3, 13-ден 2, 5-ден 4 жай бөлшек сандар берілген. Енді біз 5-ке де, 13-ке де, 11-ге де бөлінетін сан табуымыз керек. Байқасаңыздар, бұлар өзара жай сандар. Бұның бәрі жай сандар. 11-де, 13-те, 5-те жай сандар болып табылады. Сондықтан бұлардың ең кіші ортақ еселігін табу үшін 3-еуін бір-біріне көбейткеннен басқа амал жоқ. 715 шығады. Немесе былай жасасаңыздар болады. 3-еуі де бір-біріне өзара жай сан болып тұрғаннан кейін былай істейсіздер. 11-ден 3 бөлшек саны 11, 11. Оны 715-ке айналдыру керек, былай істейсіздер. Қараңыздар. 11-ге көбейтесіздер 13 пен 5-тің көбейтіндісін. Бөлімдеріне қараңыздар, 11-ге көбейтесіздер мына жақтағы 2-еуінің 13 пен 5-тің көбейтіндісін. Сонда 6-тан 65-ті, 13-ке 5-ті көбейтсе 65, 65-ті 11-ден 3-ке көбейтесіздер. Алымына да бөлімде. Одан кейін келесі ортадағы 13-тен 2. 13-ке ана екі жағындағы 11 мен 5-тің көбейтісін көбейтесіздер. Сонда 55, 13-тен 2-ке 55-ті 55-ті екен бір-біріне көбейтесіздер. Алымына да бөлімде де. Одан кейін 5-тен 4. 5-ке мынау екі мынау оң сол жағындағы 11 мен 13-тің көбейтіндісін көбейтесіздер. 143 болады. Алымында бөлімде 143-ға көбейтесіздер. Сонда осыны есептесеңіздер 715-тен 195, 715-тен 110, 715-тен 572 деген осындай бөлімдері бірдей, яғни ортақ бөлімге келтірілген бөлшек сандар шығады. Екіншісіне қараңыздар. 16-тан 5, 7-тен 2, 9-дан 2. Енді бұл жерде тағы да туры жаңағындай жасасақ болады. Өзара жай сандар болғандықтан 16-ға мына 7 мен 9-ын көбейтіндісін, ал 7-ге мына 2 шетіндегі 16-тан 16 мен 9-ын көбейтіндісін, ал 9-ға мына сол жағындағы 16 мен 7-ін көбейтіндісін, ал мына бөлімді көбейтіп жібересіздер осылай. Сонда 1008-ден 315, 1008-ден 288, 1008-ден 224 деген осындай аралас, ой аралас деппін ғой, бөлімдері бірдей ортақ бөлімге келтірілген бөлшек сандар шығады. Келесі кезекте 389-шы есеп. 10-нан 3, 12-ден 5,
15'ten 4 бөлшек сандар берілген. Енді сұрақ, қандай сан 15-ке де, 12-ке де, 10-ға да бөлінеді? Бірден жауап беруге болады бұл жерде 60 деген сан. Я, ең кіші ортақ есептік 60. 60-ты 15-ке бөлсе 4, 60 сондықтан 15 пен 11-дің алымында бөлімді 4-ке көбейтересіздер. 60-ты 12-ге бөлсе 5, 12-ден 5-тің алымында бөлімді 5-ке көбейтересіздер. 60-ты 10-ға бөлсе 6. Сондықтан 10-нан 3-тің алымында бөлімді 6-ға көбейтіп жібересіздер. Есептесеңіздер 60-тан 18, 60-тан 25, 60-тан 44 деген сандар шығады. Келесі, екіншісі 18-ден 1, 12-ден 5, 16-дан 3. Енді бұл жерде бір санды табуымыз керек. Ол сан 16-ға да бөліну керек, 12-ге де бөліну керек, 18-ге де бөліну керек, және де ең кішкентай сондай сан болуы тиіс осыларға бөлінетін. Бірінші есептегідей сразу жауабын таба алмағаннан кейін ең кіші ортақ есептілігін табайық. Ең кіші ортақ есептілігін табайық. 18, 12, 16 сандарының 18 көбейткіше жіктесеңіздер 2 көбейту 3 көбейту 3 болады. 12-ні көбейткіше жіктесеңіздер 2 көбейту 2 көбейту 3 болады. 16-ні көбейткіше жіктесеңіздер 2 көбейту 2 көбейту 2 көбейту 2 болады. Ең кіші ортақ есептілігін табу үшін осылардың көп кездескенін аламыз. Яғни 2 саны 18-де 1 рет кездеседі, 12-де 2 рет кездеседі, 16-да 4 рет кездеседі. Сондықтан 2-нің 4 дәрежесі деп аласыздар. 3 саны 18-де 2 рет кездеседі, 12-де 1 рет кездеседі, сондықтан 2 рет аласыздар 3-тің 2 дәрежесі деп. Осыларды есептесеңіздер 144 болады, яғни жаңағы 18-ге де 12-ге де 16-ға да бөлінетін санымыз 144 екен. 144-ті 16-ға бөлсеңіздер 9, 16-дан 3-тің алымында бөлімде 9-ға көбейтесіздер, 144-ті 12-ге бөлсе 12, 12-ден 5-тің алымында бөлімде 12-ге көбейтесіздер, 144-ті 18-ге бөлсе 8, алымында бөлімде 8-ге көбейтіп жібересіздер. Соны есептесеңіздер 144-тен 8, 144-тен 60, 144-тен 27 деген бөлімдері бірдей, яғни ортақ бөлімге келтірілген бөлшек сандар шығады деп жауап бересіздер. Қалғандарын да осыған қарап шығара аласыздар деген ойдамын. Нөмірі 390-шы тапсырма 25-тен 3, 35-тен 2, 10-дан 7, 14-тен 13, 30-дан 1, 20-дан 3 деген бөлшек сандар берілген. Осы екі осылардың арасынан ең кіші ортақ бөлімі 70-ке тең болатын екі жай бөлшекті табыңдар дейді. Сіздер басқаларын шығарасыздар 140 150 деген, мен сіздерге 70-ін шығарып көрейін. Яғни ортақ бөлімі 70-ке тең болатын екі жай бөлшек табайық. Екі жай бөлшек. Маған табу керек просто 70-ке бөлінетін бөлімдеріне қарай, мысалы 25, 35, 14, 30, 20 осылардың 70-ке бөліміне қараймыз. 70-ке бөлінетін 35 саны бар, 70-ке бөлінетін 14 саны бар. Осы екеуі, яғни 30-35-тен 2, 14-тен 3 сандары ортақ бөлімі 70 болады деп жауап бересе алсаңыздар болады, немесе бірденнен ортақ бөлімге келтіріп жіберсеңіздер болады дәлелдеу үшін. 70-ті 30-ге бөліп 35-ке бөлсе 2, сондықтан 35-тен 2 деген бөлшек санының алымында бөлімді 2-ге көбейтіп жібересіздер. 70-ті 14-ке бөлсе 5, алымында бөлімінде 5-ке көбейтіп жібересіздер. Сонда 70-тен 4, 70-тен 65 деген ортақ бөлімге келтірілген бөлшек саны шығады балалар. Осымен видеомыз аяқталды балалар. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, міндетті түрде достарыңызға таратыңыздар. 5-ші сыныптың видеолары аз просмотр жинап отыр, сондықтан достарыңызға таратып, оларда комментарий жазсын, келесі жолы қандай есептер шықсын, оларда комментарийға жазыңыздар. Сонымен келесі кездескенше сау болыңыздар.